Үкімет қаулысымен биылдан бастап маусымның екінші жексенбісі шопандар күні деп белгіленді. Кәсіби мерекеде Алматы облысында алғаш рет қой қырқудан республикалық чемпионат өтті. Қазақ елінің күнтізбесі жаңа мерекемен толықты. Енді маусымның әр екінші жексенбісі шопандар күні. Бірақ бұл күнді тек қана той-тойлап мерекелеу ғана емес, сондай-ақ қазақ жерінде төрт түлікті түлетіп жатқан барша малшы қауымның мәселесін шешіп, мәртебесін көтеруді мақсат етіп отыр. Атырау облысы Индер ауданынан келген Генитолла Жумашев 1982 жылы өткен республикалық жарыста қой қырқудан чемпион атанған. Одан кейін мұндай ауқымды сайыс елімізде мүлдем өтпепті. 60-тан асқан зейнеткер Жетісу жерінде қырықтық құралын қолына тағы бір алып, өз шеберлігін сынап көрді. Еліміздің түпкір-түпкірінен жарысқа 25 азамат қатысты. Сайыстың талабы бойынша жігіттердің әрқайсысы 15 қойдан қырқып шығу керек. Қазылар алдымен жылдамдыққа, одан кейін сапаға баса мән берді. Шопандар күнінде малшы қауым тек жарысып қана қоймай, өзара тәжірибе алмасып, мал шаруашылығындағы инновациялармен танысты. Мына жерде қазақ жерінде тұңғыш ротациялық жайылым, арнайы шөптің 13 түрлі тұқымы. Осыған біздің малдарымыз қалай жайылып жүріп, мобильді кубка, мобильді жаңағы загонымыз, қоршауымыз, жаңағы бұл деген жаңа технологиялар. Біз соны көрсетіп, үйретіп, насихаттаудың бір амалы. Бірінші орынды Жамбыл облысынан келген Кең Нұрбол жеңіп алды. Ол 15 қойды 27 минутта қырқып шықты. Алдағы уақытта мұндай жарыстар дәстүрлі түрде шопандар күнде өтіп тұратын болды. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.